Ассаламу алейкум, эфирде хабар 24 арнасының жаңалықтары, студияда Азамат Қанатұлы. Алдымен аңдатпан көрейік. Ақтөбедегі көлік жөндеу станциясында жарылыс болды. Қирандасынан 68 жастағы күзетшінің мәйіті табылды. Бүгін доллар 5 теңгеге қымбаттады. Ресей мен Украина арасындағы ахуал ел экономикасына қалай әсер етіп жатыр? Талдықорған Өскемен тас жолын қадағалайтын техникалық компания жұмысын тоқтатты. Ондағы қызметкерлер жыл басынан бері жалақы алмаған. Еліміз 90-шы жылдардағы жағдайды бастан кешіп жатыр. Шетелдік инвесторлармен өткен кездесуде Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Президент қаңтар қырғынынан кейін Қазақстанға ақша құйған кейбір инвесторлардың делсал күйге түсіп қалғанын жасырмады. Оларды қазір халда не болады деген сауал қаттырақ мазалап отыр деді. Алайда мемлекет басшысы қаржыгерлердің алаңдауына еш негіз жоқ екенін жеткізді. Қазақстан қайткен күнде де инвесторлардың құқығын қорғамақ. Сондықтан олар қорықпай біздің елде өз жобаларын жүзеге асыра алады. Қазақстанда тап қазір 90-шы жылдардағыдай трансформация жүріп жатыр. Қаңтар айында парламент өткен жиында алдағы бағыт-бағдарымызды айқындап едік. Заң үстемдігі сақталады, жаңа бағыттың негізде осы. Қазақстанның экономикасы енді әдемі сандармен жоғар рейтингпен өлшенбейді. Халықтың тұрмыс жағдай жақсарған кезде ғана ел экономикасы дамыды деп айталамыз. Ақтөбеде автокөлік жөндеу станциясында жарылыс болып, бір адам қаза тапты. Қираған ғимарат орнын тазарту кезінде 68 жастағы күзетшінің мәйіті табылды. Оқиға бүгін таңғы сағат 4 шамасында болған. Жарылыстың себебін тілшіміз Мансұр Есқожин анықтап көрді. Түн ішінде құтқарушыларға жанармай құю станциясында өрт шықты деген ақпарат түскен оқиға орнына жедел жеткен өрт сөндірушілер төтенше жағдайдың көрші ғимаратта болғандығын анықтады. Үлкен жалын болмаған, алайда ауданы 600 шаршы метрлік ғимарат толықтай қирапты. Біз жеткенде көрші мекемелердің жұмысшылары ішінде күзетшінің қалып қойғанын айтты. Бірден іздестіру жұмысына кірістік. Оның мәйіті 4 сағаттан кейін үйіндінің астынан табылды. Бұл жұмысқа 174 құтқарушы мен 25 техника жұмылдырылды. Үйінділердің астында түрлі маркалы 11 көлікте қалған қираған автомобиль иелері полицияға арыздануда, бірақ біздермен тілдесуден бас тартты. Оқиғаның мән-жайын құзырлы органдар анықтауы тиіс дейді. Күзетшінің де қалай қаза тапқанын тергеу анықтайтын болады. Аталған факт негізінде Ақтөбе облысының полиция департаменті Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 292 бабының 2-ші бөлігі өрт қауіпсіздігінің талаптарын бұзу бойынша сотқа дейінгі тергеу бастады. Полицейлер төтенше жағдай болған орынды қоршап зерттеуге кіріскен. Әзірге құтқарушылар жарылыс автокөлік баллонындағы пропан газының ауаға таралуынан болды деп топшылап отыр. Алайда нақты себебі мен келген шығын көлемі тиісті сараптамадан кейін белгілі болады. Мансұр Есқожин, Айбек Даутов, Ақтөбе. Қаңтар оқиғасына байланысты тергеу изоляторларына қамалғандардың 18-і шетел азаматы. Олардың 14-і Өзбекстаннан, 2-і Ресейден, тағы 2-і Қырғызстаннан келген. Бұл туралы бүгін еліміздің адам құқықтары жөніндегі уәкілі Эльвира Әзімов мәлімдеді. Оның айтуынша, қазір қамауда 724 адам отыр. Ұсталғандардың арасында кәмелетке толмағандар да болды. Олардың басым бөлігі ата-анасының кепілдігімен жіберілсе, Тараз қаласындағы бір жеткіншек әлі күнге шейін сол изоляторда отыр. Қаңтар оқиғасынан кейін полиция қызметкерлері тәртіпсіздіктерге қатысқандарды ұстап, тергеу изоляторларына жеткізе бастады. Басында түрмеге жабылғандардың саны 1000-нан асып кетті. Олардың ішінде 55 адам оқ жарақатын алған, тағы 8 азаматтың сүйегі сынғаны анықталды. Ал жақында Алматыда абақтыда отырған бірнеше азаматтың денесінде күйік бар екені белгілі болды. Қоғам арасындағы қызу талқылаудан кейін олар қаладан кетпеу туралы қолхат жазып, бостандыққа шығарылды. Бүгінгі таңда дәрігерлердің ұсынысын ескере отырып, жабық мекемеде жатқан бір топ азаматқа отта, яғни операция жасау жоспарлануда. Кейбір адамдар созылмалы аурулардың өршуін сезінуде. Бір азаматтың сирек кездесетін ауруы бар.
аталған азаматтарды қамауда ұстауды бас бостандығын шектеуге байланысты емес балама шаралармен ауыстыру туралы өтініштерімізді қарастырып, салалық мамандардың көмегіне мұқтаж жандар барын ескере отырып, көпшілік өтініштерімізді қанағаттандырып жатыр. Қазір қамауда 724 адам отыр. Изоляторға түскеннен кейін оларға бірнеше күн бойы тамақ пен ауыз су жетпей жатты. Кейін ұсталғандардың туыстары мекемеге келіп, азық-түлік жеткізуге мүмкіндік алды. Күдіктілерден түсіп жатқан шағым көп. Адам құқықтары жөніндегі уәкілге 80 арыз келіп түсті. Негізінен олар тәртіп сақшыларының өкілеттігін асыра пайдаланып, қатыгездік танытумен байланысты. Нәтижесінде құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне қатысты 191 қылмыстық іс қозғалды. Бірақ арасында прокурорлардан қорқып, арыз жазғысы келмейтіндер де бар көрінеді. Осы орайда мониторинг тобы куәгер мен жәбірленушінің айтқанын құпия күйінде сақтауды талап етті. Қамауға алынған азаматтардан түскен барлық хабарламаларды тексеру және қылмыстық қозғау үшін бас прокуратураға түскен хабарламаларды жолдаймыз. Сонымен қатар, қамауға алынғандар мен олардың туыстары мен кездесулерге уақыт бөлеміз. Кездесулердің қорытындысы бойынша облыстардың, Астананың және республикалық маңызды бар екі қаланың прокуратура органдары мен әкімдіктерімен келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Қаңтардың 13-нен бастап арнайы мониторинг тобы түзету мекемелеріне 118 рет барып үлгерді. Ұсталғандармен сөйлесу кезінде кейбір отбасының адвокат жалдауға мүмкіндігі жоқ екені анықталды. Эльвира Әзімова оған жол бермей, барлық күдіктіге заң аясында көмек көрсету қажет екен ерекше атап өтті. Дариға Ташанова, Ернар Нысанбай, хабар 24. Өзгеде ақпарат. Шығыс Қазақстан облысында Талдықорған Өскемен тас жолын қайта жөндеу жұмыстарын қадағалайтын техникалық компания жұмысын тоқтатты. Сот осындай шешім шығарды. Омбы Майқапшағай бағыты бойынша да қордаланған мәселе бар. Мұндағы техникалық қадағалау компаниясының қызметкерлері былтырдан бері еңбекақыны жөнді алмайды. Жыл басынан бері әлі жалақы көрмеген. Бұл жайтадайдан кейін маңызды нысандардағы жұмыс тоқтап қалуы мүмкін дейді мамандар. Жол жағдайымен тілшіміз Эльмира Ахметова танысып қайтты. Өскемен Талдықорған жолын қайта жөндеу барысында қиындық туындады. Бұл жердегі жұмысты қадағалайтын техникалық компания аккредитациясынан айырылды. Себебі олар бір жылдың ішінде бір бұзылушықты екі мәрте қайталаған. Мұндай жағдайда іс бірден сотқа жіберіледі, дейді сәулет және құрылыс бақылау басқармасының өкілдері. Яғни компания өзіне жүктелген міндетті мұқият әрі жауапты атқармаған. Компания апелляцияға бермей сот шешімін осылай қалдыратын болса, әрі қарай бұл жаңағы осы проектіге кері әсерін тигізу мүмкін. Неге десеңіз, бұл жол қараусыз қалады. Сондықтан бұл пока Қазавтожол тарапынан жаңадан компания тауып, жаңадан конкурстар өткізгенше едәуір уақыт өтіп, жаңағы жол қараусыз қалуы мүмкін. Дегенмен тапсырыс беруші тарап, яғни Қазавтожол, біз трассаның қарғысы қалуына жол бермейміз деп отыр. Егер заң күшіне еніп жаңа конкурс жарияланатын болса, ол өткенге дейін техникалық бақылау қызметін біз өз міндетімізге ала тұрамыз, дейді. Әзірге аккредитациядан айырылған техникалық қадағалау компаниясы апелляциялық сотқа шағымданып жатыр. Аккредитациядан айыру деген сөз лицензияны қайтарып алу дегенді білдіреді. Бұндай кезде техникалық қадағалау компаниясының жұмысы тоқтамайды. Өйткені қажет болған жағдайда қалған қаражатқа біз қайта конкурс жариялаймыз. Өскемен Талдықорған жолындағы техникалық қадағалау компаниясының басы дауға ілігіп жатса, омбы Майқапшағай трассасындағы олардың әріптестері еңбекақыдан қағылып отыр. Мұратбек Темірбаевтың айтуынша, өткен жылдың көктемінен бастап жалақылары 2-3 айда бір кешігіп беріле бастаған. Ал биыл міне жыл басынан бері табан ақы маңдай терлерін ала алмай жүр. Бұлай қайталана берсе, онсыз да тапшы мамандардан айырылып қалуымыз мүмкін, дейді ол. Бала шағаны асырау керек. Кейбір кісілер өскен кісілер бар, жас семьядар бар, жас балалар істеп жүр. Мұндай жағдайлар қайталана берсе, оның соңы, қазір өздеріңіз білесіздер, қай жерде ақша төлейді, халық солай қарай жүгіреді. Қай жерде ақша бар, солай қарай. Сол сияқты мына жерден де қазір спецсессиядан айырылып қалуымызға болады. Әсіресе мына бізде көп тапшылық, қиыншылық болып отырғаны мына біздің неде. Мына искусственное сооружение дейді, көпір, тұрба салатын. Соның специалистері өте аз ғана.
Бастапқыда жұмысшылардың наразылығын тудырмау үшін кешіккен жалақының мөлшерін компания басшылығы өз есебімен жауып келіп талайда. Бұл тығырықтан толық шығатын жол емес екені белгілі. Сентября месяца мы не получаем оплату включительно. Қыркүйек айынан бері осы жағдай тіпті қиындап кетті. Біз өз атқарған жұмыстарымыз жайлы құжаттардың барлығын дер кезінде жіберіп отырмыз. Бірақ жағдай өзгерер емес. Қызметкерлердің қашанға дейін шыдайтыны белгісіз. Бұл тұрғыда тағы да тапсырыс беруші Қазавтожол компаниясын сөзге тартты. Олар осы айда алғашқы еңбекақыны төлейміз деп отыр. Алайда омбы Майқапшағай бағытындағы қайта жөндеу жұмыстары әлі 1,5-2 жылға созылуы мүмкін. Сондықтан еңбекақыға тиесілі қалған қаражат мөлшері де соған сай бөлініп беріледі деп жоспарланған. Эльмира Ахметаж, Ербабаханов, Шығыс Қазақстан, Хабар 24. Ақтаудағы энергетикалық комбинат қызметкерлерінің айлығы 1 наурыздан бастап 30%-ке өседі. Сонымен қатар 8 наурыз аналар мерекесінде әйелдерге, әз наурыз мейрамында барлық қызметкерлерге 10 айлық есептік көрсеткішке тең үстемақы қосылады. Тәуелсіздік және энергетиктер күні 25 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, сондай ақ 90-дық сыйақыны бәріне бірдей көлемде төлеу туралы шешім қабылданды. Бұл ұжымда 1 қаңтардан бастап жыл сайынғы еңбек демалысына 1 айлық жалақы түрінде сауықтыруға арналған жәрдемақы төлеуіне бастады. Бұған дейін комбинат қызметкерлері жалақының аздығын айтып наразылық білдірген еді. Мәселе төрелік комиссияның араласуымен оң шешімін тапты. Жақын арада өздері еңбек шартын, ұжымдық шартты талқыламақ. Майқазақ ұжымы қазіргі жағдайдағы өзінің экономикалық қаржылық жағдайларына байланысты айтылып отырған ұсынысы жұмыс берушінің. Егер де енді сол тәртіппенен арғарада жақсарып кеткен жағдайда индексация мәселесі, яғни жалақының деңгейін инфляцияға байланысты арттыру мәселесін сол ұжымдық шартты талқылаған кезде қарастырып кету ұсынылды. Алдағы жылдары Өскеменде жылу тапшылығы байқалуы мүмкін. Жаңа шағын аудандары бой көтеруімен жылу электр орталықтарына жүктеме артқан. Құрылысшылар салынып бітпеген нысандары инженерлік желіге қосылмай қала ма деп қауіптенеді. Тығырықтан шығудың бір амалы жаңадан жылу қазандығын салу. Оның жобасы да дайын. Станция іске қосылса, жылына 1 миллион 800 тонна көмір жағады. Сонда оның табиғат қазалалын кім ескереді? Әріптесімнен білейік. Өскеменде құрылыс қарқынды. Соңғы жылдары бір емес 3 мөлтек аудан салынды. Ал инженерлік желілер сол күйі өзгерсіз тұр. Шаһарда 20-ші жылдары салынған ескі жылу электр орталықтарымен қазандық жылытады. Жауаптылар болса, мәселені шешетін жоба дайын дейді. На сегодняшний день дефицит тепла в городе. Қазір қала бойынша жылуға тапшылық 316 гигакалорияны құрайды. Бұған қарқынды құрылыс себеп. Жаңа қазандық іске қосылса, жағдай өзгеруі мүмкін. Қосымша қазандықты іске қосудан бөлек жылу электр орталығын жаңғырту күн тәртібінде тұр. Демек, алдағы уақытта көмір бұдан да көп жағылады деген сөз. Қазір бұл кәсіпорын жылына 14 мың тоннадан астам улы заттарды ауаға таратып отыр. Іргелес тұрған металлургия кешенінен 26 мың тонна шығады. Жел жоқ күндері Өскеменде қалың түтін басатыны, сондықтан дейді экологтар. Ол неге келіп соғады? Бұл қосымша 2 мың тоннадан жоғары шығарындылар атмосфераға. Енді бұл жерде тестін орналасқан жер, бұл қаладағы ең ластанған жер. Сол жерде енді қойып, сол жақ жағалаудағы үйлерге жылу беру үшін сол жерге қосымша ластаушы заттарды салу деген бұл бассыздық қой. Жаңадан салынып жатқан оларға жылу жетіспесе, ол жылу генерациясын сол маңайдан қарастыру керек. Алматыда түтінге тұншығып тұр. Тығырықтан шығу үшін бірінші жылу электр орталығы қайта жаңғыртудан өтті. Кеңесі кезеңде ашылған кәсіпорын қазір табиғи газ жағады. Ал екінші нысанда газға көшіру енді қолға алынды. Қондырғыларды орнатуға 315 миллиард теңге қаржы жұмсалады. Жоба жүзеге асқан жағдайда ауаға таралатын улы заттар 15 есе азаяды деп жоспарланған. Көмір қышқыл нелеріміз, шығаратын нелеріміз барлықтары 5-7 есе азайды. Бұрын біз андайды жаңағы штраф емес, ақшаларын жаңағы шығарған өнімдерімізге төлешедік, қазір оның барлығы көп қысқартылды. Өскеменде жылу орталықтарын газға көшіру техникалық тұрғыдан мүмкін емес. Шығыс өңірге көгілдір отын желісі әлі жеткен жоқ. Оның үстіне заманауи үлгідегі қондырғылар қолданыстағы цехтарға сыймайды. Сондықтан ескісін жаңартуға миллиардтап ақша бөлгеннен гөрі жаңа нысан салған тиімді дейді мамандар.
кәсіп орны ашылса, көміріне газ жағатына әзірге белгісіз. Сол жағалаудағы екінші котельнойды қайта жаңғырту қазандықты, және де 16-шы қазандық, Өскемен ТЭЦ-ында 16-шы қазандықты салу. Бұл екі жоба іске асырылған жағдайда, ол 2025 жылға дейін шамамен 340 гигакалорий жаңадан жылу қуаты пайда болады деген есептеулер бар. Алматыда, Астанада, Нұр-Сұлтан қаласында қазіргі күнде қарастырып жатқан жылу қондырғыларды газға ауыстыру, соған өткізу деген бағдарламалар, жобалар іске асырып жатыр. Бізде ондай мүмкіндік қазір күнде әлі көрініп тұрған жоқ. Неге десек, бізде әлі оған газификация туралы өзінің концепциясы жоқ. Сондықтан қазіргі жаңадан салатын теплоэлектростанциясыны оны газбен қамтамасыз ету туралы сұрақтар қазір қарастырылып жатқан жоқ. Ел президенті үкіметке Шығыс Қазақстан облысын газдандырудың концепциясын көпке созбай әзірлеуді тапсырғаны мәлім. Бұл істі энергетика министрлігі шілде айына дейін аяқтауы керек. Бұдан соң Өскемендегі ірі нысандар мен жылу электр орталықтарын көгілдір отын желісіне қосу қолға алынады деген үміт бар. Талғат Исламұлы, Алма Оразбаева, Гүлнар Әміренова, Дмитрий Пыхтин, Өскеменнен, хабар 24. Жаңалығымыз жалғастырамыз. Ақордада мемлекет басшысының төрағалығымен қауіпсіздік кеңесінің шұғыл жиыны өтті. Онда Украинадағы жағдайға байланысты Қазақстанның одан әрі әлеуметтік экономикалық даму мәселелері қарастырылды. Қасым Жомарт Тоқаев әскери саяси және санкциялық текетірестердің нәтижесінде ушығуы мүмкін халықаралық ахуалға шұғыл әрекет ету үшін дағдарысқа қарсы жедел шаралар жоспарын қабылдау қажет екенін айтты. Президент ықтимал экономикалық қауіп пен өзге де қатердің алдын алу жөнінде бірқатар нақты тапсырма да берді. Мұнай қымбаттады. 2014 жылдың қыркүйегінен бері алғаш рет бір баррелдің құны 99 доллардан асып кетті. Нарыққа Ресей мен Украина арасындағы геосаяси ахуал әсер еткен. Кеше кешкілік Ресей Федерациясының президенті Владимир Путин өзін өзі жариялаған Донецк және Луганск халық республикаларының тәуелсіздігін мойындады. Америкалық JP Morgan банкінің сарапшылары ресейлік шикізат экспорты қысқарса, қаралтын құны 150 долларға дейін баруы әбден мүмкін дейді. Тақырыпты әріптесім Жұлдыз Атагелдиева тарқатуға дайын. Жұлдыз, жалпы соңғы оқиғалар, яғни мына Ресей мен Украина арасындағы ахуал Қазақстан экономикасына қалай әсер етуі мүмкін? Бұл жайлы сарапшыларымыз не дейді? Азамат, әрине, бұл жағдай, геосаяси жағдай біздің елімізге де әсер етеді. Өйткені соңғы оқиғаларға байланысты Ресейдің қор нарығында акциялар нарығы 10,5%-ке құлдырады. Кеше көрші елдің қор нарығы үшін сәтсіз күн болды. Тақырыпқа кеңірек шартарап айдарында тоқталамын. Ресей президентінің өзін-өзі жариялаған Донецк және Луганск халық республикаларының тәуелсіздігін мойындау туралы мәлімдемесінен кейін рубль күрт құнсызданды. Валютаның құлбылмалығы жөнінен қаңтарда рубль екінші орында еді. Көш басында түріктің лирасы болған. Алайда Путиннің мәлімдемесінен кейін Ресейдің ұлттық валютасы бірінші орынға шықты. Геосаяси ахуал мұнай нарығына да әсер етпей қоймады. Сөйтіп Brent маркалы қара алтынның бір баррелінің құны 99 доллардан асып кетті. Бұл кейінгі 7,5 жылда болмаған жағдай. Инвесторлар батыстың санкциялары Ресейдің энергетикалық секторына ықпал етуі мүмкін деп қауіптеніп отыр. Әлемдік мұнай нарығындағы Ресейдің үлесі 10%-тен асады. Сондықтан сарапшылар шикізаттың экспорты қысқарса, қара алтын құны қымбаттауы заңдылық дейді. Кез келген валютаның бағамы мемлекеттердің акциялары мен индекстер секілді оны сататын, сатып алатын және оған инвестиция салатындарға байланысты. Егер қосымша сұраныс болса, баға өседі. Ал жаппай сатылымға шығарылса, сәйкесінше баға төмендейді. Кеше рубль тағдыры дәл осындай сценарий бойынша өрбіді. 1 доллар 80 рубльге жетті. Бұл жағдай біздің ұлттық валютамызға да тікелей әсер етті. Қор биржасында 1 доллар 438 теңгеге сатылды. Қаржы сарапшысы Андрей Чеботаревтің айтуынша, мұнай бағасының күрт қымбаттауы да теңгенің құлдырауын тоқтата алмады. Демек, Ресейге импорттық тәуелділік салдарынан төл валютамыз рубльге тікелей байланысты, дейді сарапшы.
У нас курс каждый день определяется на... Тенге бағамы күн сайын валюта қормен белгіленеді. Қазір ол әлсіреп жатыр. Оған мұнай бағасының өсуі де жер қойнауын пайдаланушыларының ұлттық валютамен жүргізетін есеп қисабы да әсер етпеді. Бұл өте маңызды факторлардың бірі. Менің ойымша, бізге мұнайға қарағанда рубль көбірек әсер ете бастады. Қазір барлық тетік ұлттық банктің қолында. Ол интервенциялар арқылы валюта бағамын тұрақтандыра алатынын көрсетті. Банктың өзі бұл жайлы хабар таратпаса, біз ай соңына дейін ештеңе біле алмаймыз, ал ай соңында ұлттық банк есеп беруге міндетті. Экономистің айтуынша, қазақстандықтар үшін қазір шетелдік валютаны жаппай сатып алудың қажеті жоқ. Теңгенің алдағы уақыттағы тағдыры ұлттық банк қабылдайтын шаралармен геосаяси ахуалға тікелей байланысты. Ресейге салынуы мүмкін санкцияларға байланысты рубль де құбылады. Сәйкесінше теңгенің бағамы да өзгереді. BBC корпорациясының хабарлауынша, батыс елдерінің Ресейге қарсы санкция салуының екі негізгі нұсқасы бар. Біріншісіне сәйкес, 2014 жылы қабылданған жазалау шаралары одан да күшейтілуі мүмкін. Мәселен, ресейлік шенеуніктер мен олигархтардың шетелдік есепшоттарының бұғатталуы ғажап емес. Екінші нұсқа жаңа санкцияларға қатысты. Мәселен, Ресей SWIFT ақпарат беру және төлемдер жасаудың халықаралық банкаралық жүйесінен шеттетіліп, долларлық транзакцияларға тыйым салынуы да ықтимал. Сарапшылар мұның салдары әлдеқайда ауыр болатынын айтады. Сонымен қоса шетелдің ақпарат құралдары. АқШ пен Еуроодақ ресейлік шикізаттың, соның ішінде энергия тасымалдаушылардың және қару-жарақ экспортын бұғаттау мүмкіндігін қарастырып жатқанын хабарлады. Бұған дейін Италия билігі Мәскеуге қарсы салынуы мүмкін санкциялар тізімінен энергетикалық секторды алып тастауды ұсынған. Өйткені Ресей одаққа негізгі газ тасымалдаушысының бірі. Соң келіп түскен мәлімет бойынша Германия канцлері солтүстік ағын 2 газ құбыры сертификаттауы тоқтатылатынын жария етті. Оның құрылысы 10 қыркүйекте аяқталған еді. Ресей мен Германияны жалғап тұрған газ құбыры Еуропаға тікелей көгілдір отынды тасымалдауға арналған. Біз санкцияларды күшейту мүмкіндігін қарастырып жатырмыз. Владимир Путинге халықаралық құқықты бұзуға жол бермейміз. Алдағы күндер Еуроодақтағы әріптестерімізбен бірге соңғы жағдайлардың экономикаға кер әсерін азайту мәселесін қарастырамыз. Тиісті талқылаулар жұма не сенбіге белгіленуі тиіс. Басқосу Парижде өтеді. Оған Еуроодаққа мүше 27 елдің қаржы министрлері қатысады. Украина президенті Владимир Зеленский Ресеймен дипломатиялық қатынастар түзуге қатысты мәлімдеме жасады. Ол Киевте Эстония президенті Алар Кариспен өткен кездесуден кейінгі брифингте маған сыртқы істер министрлігінен Украина мен Ресей арасындағы дипломатиялық қатынастарды үзу туралы сұрау келді. Баспасөз конференциясынан кейін мен бұл мәселені қарастырамын деді. Зеленскийдің айтуынша, өзін-өзі жариялаған Донецк және Луганск халық республикаларын мойындау Ресейдің Украинаға одан әрі агрессия танытуына заңды түрде негіз болады. Бірақ Украинаға соғыс қаупы төнсе, елде әскери жағдай енгізуге уәде берді. Десе де Зеленский соғыс болмайтынына сенім білдірді. Хочу вам дұрыс сказати, до мене. Бұл Украинаға қарсы жасалып отырған агрессияның жаңа акциясы. Бұған біздің халықаралық серіктестеріміз табандылық танытып шұғыл жауап беруі тиіс. Донецк пен Луганск халық республикалар мойындау арқылы Ресей Федерациясы барлық екі жақты және көп жақты халықаралық міндеттемелерді бұзды. Бұл Ресей үшін Украинаға қарсы одан әрі әскери агрессия танытуына құқықтық негіз болады. Ресейдің Украинаға қарсы тағы бір агрессивті әрекет үшін шұғыл түрде Ресейге санкция салу керек деп келістік. Оның ішіне солтүстік ағын 2 газ құбырын толығымен жабу мәселесі де кіруі қажет. Ресейге Донбастан келген босқындар саны 90 мыңға жетті. Көршілдің төтенше жағдайлар министрлік өкілдерінің хабарлауынша, олар Ресейге Ростов облысы арқылы келіп жатыр. Өңірге меншікті тілшіміз Дана Нұржан аттанған. Қазір Дана бізбен тікелей байланысқа шығып отыр. Кеш жарық, Дана. Тұрғындарды эвакуациялау қалай жүріп жатыр? Осы туралы толығырақ айтсаңыз. Жұлдыз, қайырлы кеш. Біз қазір М4 Дон федералды тас жолының бойында тұрмыз.
Осыдан өзін-өзі республика деп жариялаған Луганск шекарасы осыдан 40 шақырым жерде. Тас жолдың бойында шағын қонақ үйлер орналасқан. Біз дәл осындай қонақ үйдің қасында тұрмыз. Оларға Донбастан эвакуацияланған азаматтар жайғастырылып жатыр. Бұл жерде осы қонақ үйде қазір Луганскіден келген 39 адам тұрып жатыр. Олардың 17-сі кішкентай бала. Бұл азаматтар осында келгелі 4 күн болды. Босқындардың кейбіреулерімен біз тілдесіп көрдік. Олардың көбі Донбасс аумағында соғысып жатқандардың туысқандары. Тыңдайық. Связи, слава богу, есть. Байланыс бар, хабарласып тұрамыз. Үйдегі жағдайды қызым тұрақты дейді, ал достарым қауіп бар екенін айтады. Не, если честно, не хотелось уезжать. Үйден кеткім келмеген. Онда атанам бар. Қатты қорқтым. Оны сөзбен жеткізе алмаймын. Сыны родственник служит, поэтому. Олым туысым әскерилер, олар аз уақытқа кету керек екенін айтты. Сосын оқ атыла бастады. Содан барып оларды тыңдау керек екенімізді түсіндім. Дана, эвакуацияланған азаматтар осында қала ма? Әлде басқа ойлар бар мекен? Бұл уақытша орналастыру бекетінде босқындар өмір сүру үшін және тамақ үшін ақы төлемейді. Барлығы алдағы уақытта үйлеріне қайтуды жоспарлаған айтады, бірақ бұл қолдарынан келеме, келмейме әзірше белгісіз. Қазір Ростов облысында босқындардың нөпіріне байланысты төтенше жағдай жарияланған. Осыған орай жедел штабта тәулік бойы жұмыс істеп тұр. Мы работаем в круглосуточном режиме. Біз тәулік бойы жұмыс істеп жатырмыз. Келген адамдарға көмек көрсетіп келеміз. Олардың мұнда қанша уақыт болатынын білмейміз. Нақты айта алмаймыз, бірақ қанша уақыт болса да оларға қажетті көмектің бәрі көрсетіледі. Таңертең жарияланған мәліметтерге сәйкес, Ростов облысында 118 уақытша орналастыру бекеттерінде 7000 адам тұрып жатыр. Олардың 3200-і бала. Қалғандары пойызбен басқа 11 өңірге аттандырылған. Ал өткен тәуліктің ішінде өзін-өзі республика деп жариялаған Луганскі мен Донецкіден Ресейге қарай 20000 адам шекарадан өтті. Әзірше бар ақпар осы. Жұлдыз. Мардымды ақпарыңызға рахмет, Дана, біз жалғастырамыз. Ал соңғы мәлімет бойынша мемлекеттік дума өзін-өзі жариялаған Донецк және Луганск халық республикаларымен достық, ынтымақтастық және өзара көмек туралы келісімді мақұлдады. Құжат Ресей әскерилеріне бейбітшілік пен қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін аталған өңірлердің аумағына кіруге рұқсат береді. Енді келісімді Федерация кеңесі қарастырады. Атырау облысы Қызылқоға ауданының шаруаларын су мәселесі мазалап келеді. Өткел бермейтін ойлы өзені кейінгі 3 жылда мүлде тасымай қалған. Былтыр арнайы комиссия ойылда заңсыз салынған бөгеттерді анықтап бұзуға тапсырма берген, алайда нәтиже жоқ дейді жұрт. Қызылқоға ауданында 500-ге жуық шаруа қожалығы бар. Олардың кәсібі ойыл өзеніне байланған. Соңғы жылдары шаруалардың жағдайы мәз емес. Осы мәселе бойынша 17 адамнан құралған арнайы комиссия былтыр ойыл бойынан 57 заңсыз бөгетті анықтаған. Биыл соның 6-ы бұзылыпты, бірақ оның өзі көз бояушылық дейді табиғат жанашырлары. Мынау бұзға жата ма? Жатпайды ғой, өзеннің көрінісінде 2 метрдің үстінде биіктікте жатыр. Міне олай болатын болса, біз болашақта да біз ойыл өзен толмайды. Атырау облысы Қызылқоға ауданындағы мына 18000 халыққа соншама қанша малдары бар. Солардың барлығы да биылда сусыз қалады ма деп біздер осы алаңдаулымыз. Қазір Қызылқоғалық шаруалар да тұрғындар да жерасты суын пайдаланып отыр. Жерасты суының қоры да жыл өткен сайын азайып барады. Тайсойған дейтін құм бар, соның бойында тайсойған жерасты су құмы бар, су көзі бар, тұш су көзі. Мұзды бұлақ, Миялының тұсында жаңағы тағы да осында су көздері бар. Сол су көздері жерасында су тартылып баратыр. Өйткені мұна жоғарыдан келетін су болмағандықтан су тартылып, жерасындағы тұш су көздері тартылып, әрі ашып баратыр.
Ойыл өзенінің бойындағы бөгеттер осыдан шамамен 60 жыл бұрын салынған. Содан бері бұзылмай жатыр. Ойыл өзенінің өзі ғана емес, оған құятын салалары да бөгілген. Ал аудандағы атқамінерлер мәселені шешу үшін жақында үкімет басшысына да хат жолдапты. Облыс әкімдігімен бірлесе отырып, премьер-министрдің атына осы 3-ші ақпан күні хат жолдадық. Осы бөгеттерді бұзуға ықпал ету жөнінде. Одан бұрында бірнеше хатта жазылған болатын, ұсыныстар беріліп отыр, әлеуметтік желілерге жарияланып отыр. Бізде енді негізінен ауыл шаруашылығымен айналысатын болғандықтан, бізде шаруа қожалықтары осы көптеген ауыл халқы алаңдаушылық білдіруде. Ойыл өзені табиғи апаттың ғана емес, адам қолынан жасалған қиянаттың кесірінен құрдымға кетуі мүмкін. Егер ойыл өзені тасымаса, тірлігі төрт түлікке байланған жұрттың шаруасы шатқаяқтайтыны анық. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау. Қазақстан Республикасы жоғары соты адам ағзасын саудалауға қатысы бар деген трансплантолог дәрігерлердің ісіне нүкте қойды. Жыл басында бас прокуратура істі қайта қарауды сұраған, алайда апелляциялық шағым қанағаттандырылмады. Осылайша 2020 жылы барлық азаматтарға оқылған үкім өзгеріссіз қалды. Естеріңізде болса, 2019 жылы адам ағзасын заңсыз саудалады деген трансұлттық ұйымдасқан қылмыстық топтың ісі елде дүрліктірген болатын. Содан кейін қорғау органдары елордалық трансплантолог хирург Ғани Құттымұратов пен Шымкент қалалық клиникалық ауруханасының бас дәрігері Абылай Донбайды ұстаған. Сөйтіп сот отырысында Құттымұратов кінәлі деп танылып 2 жыл 6 айға сотталған. Ал Абылай Донбай кінәсіз болып шығып, сот залынан босатылған. Қазір ол жергілікті ауруханада қызметін жалғастырып жатыр. Тегін грант қайтарылсын. Солтүстік Қазақстан облысының әкімдігі кәсіпкерге осындай талап қойып отыр. Петропавл қаласының тұрғыны Евгений Борисовичке асфальт сапырып, қар тазалауға арналған агрегат ойлап тапқан үшін мемлекеттен 4 миллион теңге көлемінде грант берілген. Бұл қаражатқа өнертапқыш жобасын жетілдіріп, патенттеп те алған. Алайда облыстық кәсіпкерлік басқармасы ақшаны тиісті мақсатқа игермедің деп сотқа жүгінген. Қос тараптың пікірін аймақтағы әріптесім Самат Қайырденұлы тыңдап қайтты. Көрейік. Бұл түркемелік көше тазалау машинасы. Техниканы жасау үшін Евгений Борисевич бірнеше жылын сарп еткен. Айтуынша, әзірге елімізде мұндай құрылғының баламасы жоқ. Жазда көше сыпырат, ал қыста қар тазалай алады. Бұл агрегат автоматты түрді жұмыс істейді және бір сағатта шамамен 54 мың шаршы метр аумақты тазалай алады. Тағы бір ерекшелігі 30 адамның еңбегін бір өзі атқарады. Өнертапқыштың машинасы комбайн принципіне негізделген, яғни қар мен қоқысты жинап, ермек арқылы тіркемеге көтереді. Қажет болса, көшені шаңдатпау үшін су себет. Евгенийге 2020 жылы инновациялық жобасын жетілдіруге мемлекет тарапынан 4 миллион теңге көлемінде грант берілді. Мен алған ақшаны толығымен игердім. Ол қаржы тіпті керек дүниеме жетпей қалды. Екі бірдей машина құрастырдым. Олар міне дайын тұр. Бұл техниканың құны қазір шамамен 18 миллион теңге. Қайтарымсыз грантты қайтаруға не себеп болды? Мәселенің ақ қарасын анықтау үшін әкімдік өкілдеріне жүгіндік. Заң бойынша арнайы комиссия мемлекеттік грант ұтып алғандардың жобаларына мониторинг жасайды. Сонда тексеріс кезінде мамандар бұл кәсіпкердің жобасы әлі жүзеге аспағанын анықтаған. Кейін бөлінген қаржыны банктен өзі шешіп алған. Талап бойынша бұл қаражат қолма-қол шешілмеуі керек. Оның үстіне тиісті есеп шоттары да жоқ. Сондықтан біз оны сотқа бердік. Жалпы 2020 жылы солтүстік Қазақстан облысында азаматтарға 116 миллион теңгенің 30 мемлекеттік қайтарымсыз гранты берілді. Ал оның 5-еуі қазір сотта қаралып жатыр. Себебі бұл азаматтар бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасында көрсетілген талаптарда орындамаған. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24. Таразда жас жеткіншектер доп ойнайтын алаңның құрылысын өз қолдарымен бастап кетті.
Алаңқайға зәру бүлдіршіндер әкімдіктен қайыр болмағанын айтып, көкші өсіп тұрған шымды ойып, ашық жерге әкеп түсіп жатыр. Олардың тірлігіне сырттай сүйсінген адамдар телефонға түсіріп, әлеуметтік желіге жүктеген. Тұрғындар жасыл алаңның жоқтығын 20 жылдан бері айтып шаршаған. Олар бұл жердегі нөмірі 127, 129 және 130 үйлер облыс әкімдігінің түбінде тұрса да мәселе шешімін таппай келеді дейді. Ал қала билігі балалар алаңын салуға мүлде болмайды деп отыр. Не істеватсыңдар? Поле жасаватсыңдар? А кім не делает? Қақтан алып жатсыңдар газонды? Ана жерден ба? Молодцы. Құрметті акимат. Балалар самостоятельно газоннан поле жасап жатыр. Сіздерден өтініш. Балаларға поле жасап беріңіздерші. Балаларға істеп жатқан әңгімесі пустую. Барлығы айтылған, а істелген ісінсіз жоқ. Қаланың орталығында тұрып, мына әкімнің бір адымдары келіп көрген емес. Бұл алаңға футбол алаңын соғуға болмайды. Өйткені ол жерде жерасты жылу құбыры магистралі өтуден. Дәл қазіргі таңда үйлердің маңынан бос жер іздестірілуде. Егер мемлекеттің меншігіндегі бос жер табылған жағдайда, биыл футбол алаңы құрылысын жүргізу жоспарлануда. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.